Хабарымызды жалғастырамыз. Демалыс күндері Петропавлда биатлоннан облыстық чемпионат өтті. Аталмыш жарыста өңірдің 50-ден астам спортшысы бақталастырды. Шаңғы жолындағы бәсекені тілшіміз тамашалады. Спортшылар жарыса женіске жету үшін ауарайын ескере отырып, шаңғыны дұрыс таңдай білуі тиіс. Физикалық дайындығы да жоғары болуы шарт. Бапкерлер арқаға үш көлі қарудасынып, бірнеше километр қашықтықты бағындыру әркімнің қолынан келе бермейтінін айтады. Мұны жақсы білетін сайысқа қатысушылар сөре алдында қызу дене жаттығуын жасайды. Соперники достойны. Бірнеше минуттардан кейін жарыс басталады. Ұзақ уақыт дайындалдым. Сондықтан үздік үштікке енемін деген үмітім бар. Әнеміне дегенше спорттық сын басталып та кетті. Жарыс шарты бойынша ойыншының жас мөлшері, жылдам сырғуы және нысанаға дөп тигізуі ескерледі. Бұлардың барлығы төрешілердің қатаң бақылауында. Ересек топтағылар 7,5 километрге жүгіреді. Одан бөлек 2 ату алаңында жатып және тік тұрып оқ атулары керек. Ал кіші топ 2 километр қашықтықты бағындырады. Әр мүлт кеткен қатысушы айып ретінде 150 метрлік шеңберді айналып шығады. Бапкерлердің айтуынша балаларды шаңғы спортына ертерек баулыса кейін олардың көрсетер нәтижесі соғырлым жоғары болады екен. Міне ересек топтан кейін сөреге жас спортшылар шығуда. Олар арқаларына пневматикалық мылтық асынбайды. Балақайлар үшін сайыс шарты едәуір жеңілдетілген. Қорытынды бойынша жеңімпаз деп танылғандар медаль, кубок, дипломдармен марапатталып республикалық сынға жолдама иеленетін болады. Ақбөпе Тәңірберген, Денис Сивков, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.